Елімізде дизель отынның қымбаттауына көрші Ресейдегі бағаның көтерілуі себеп. Арнайы брифинг өткізген Қазмұнайгаз өнімдері компаниясының өкілдері шаруалар шағымына осылай деп жауап берді. Осыдан 3 жыл бұрын литрі 87 теңге болған жанармай қазір 2 есеге өскен. Мамандардың айтуынша 2016 жылдан бастап нарықты реттеу заңынан дизельмен 92 маркалы жанармай алынып тасталған. Содан бері олардың құны құрық салдырмай келеді. Басты себеп көршілдердегі бағаның күрт өсуі. Қазір Ресейде дизель отынның 1 литрі 233 теңге, Өзбекстанда 208 теңге, Қырғызстанда 190 теңге. Бізде биыл 161 теңгеден асқан. Егер бұдан төмен бағамен сатылса, сырттан келетін импорт азайып, дизель тапшылығына әкелуі мүмкін дейді компания өкілдері. Көрші мемлекеттердегі дизель отынның бағасының жоғары болуы. Қазақстанда дизельдің отынның бағасы нарықтағыдан төмен беріліп жатыр. Қазір ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне одан да төмен берілетін болса, жаңа былайша айтқанда переток, Қазақстанның Ресейге тауардың кері қайтуы себеп болуы мүмкін. Сондықтан Қазақстанның ішкі нарығындағы дизель отынның азаюына себеп болуы мүмкін.